Жақында Асыл Арна телеарнасы өз оқырмандарымен қауышты. Нақтырақ айтсақ, телеарнаның әлеуметтік желідегі тіркелушілерінің арасында байқау ұйымдастырылып, ең белсенді деген оқырмандар марапатталды. Шараға Асыл Арна телеарнасының атқарушы директоры Артықбек Болғанбаев қатысып, жеңімпаздарға сыйлықты өз қолымен табыс етті. Осы оқырмандарды, біздің фолловерларымызды одан сайын ынталандыру үшін, мотивациясын күшейту үшін біз арнайы байқау өткіздік. Асыл Арна туралы кішігірім бір презентациялық фильміміз бар. Отандық телеөндіріске сізге қосқан үлес. Аталған байқау Наурыздың 7-ші жұлдызында басталып, сәуірдің 7-сінде аяқталды. Шараның шарты бойынша Асыл Арнаның әлеуметтік желідегі парақшаларына, Instagram, ВКонтакте, Фейсбукке тіркелгендердің ішінде ең белсенді 50 оқырман жеңімпаз атанады. Бүгінгі мынау іс-шараларыңыз осы Асыл Арнаның жаңағы көрермендерінің ой-пікірлерін және олардың өзінің білім деңгейін алған әсерлерін білу үшін халықтың ортасында осындай бір іс-шара жүргізгендеріңізге Алла осы іс-шараларыңызға береке берсін. Мен өзім балам екеуміз қатысқанбыз. Сол бүгін осы шараға шақырылып өскеменен кеп тұрмын. Жалпы Асыл Арнаны үнемі тамашалап тұрмыз. Әлеуметтік желілерде болсын, басқа YouTube желісінде болсын, кез келген видеоларды, шығарылған посттарды барлығын мүмкіндігінше жаңағындай лайк басып, бөлісіп тұрамыз. Отбасылық мәселелер жақсы қозғалып жатыр. Көбіне соларды қарап оқып шығуға тырысамыз. Бүгінгі таңда телеарнаның әлеуметтік желідегі өнімдеріне ең көп пікір жазып, сансыз лайк басып, өзгелермен бөліскен 50 жеңімпазымыз анықталды. Асыл Арна телеарнасының атқарушы директоры Артықбек Болғанбаев байқау жеңімпаздарын жеңістерімен құттықтады. Сондай-ақ Асыл Арнаның алдағы жоспарларымен таныстырды. Келешекте жаңа жобалар жасаймыз деп отырық. Енді телевидениемен байқа жаңа фильмнен байқағаныңыз біздің асыларына біраз бағыты бар. Ол классикалық телевидение, оның ішінде передачасы бар, кішігірім жаңалық сияқты нәрселері бар. Одан бөлек анимационный студиямыз бар, ол жерде мультфильмдер жасаймыз. Тарихи, табиғи дамыған деңгейге жетіп жатыр. Қазір біздің мультфильмдер кәдімгі рисованный дейді ғой, жаңағы сюжет салынып, одан бөлек жаңағы 3D анимациямен де жасайтын дүниелеріміз бар. Ол жерде енді кішкене ол ресурса емке дейді ғой, көптеген күш талап етеді. Дегенмен жұқалап болса да, майдалап болса да істеп келе жатырық, өйткені біз одан құр қалып кетпеу керекпіз. Жеңімпаздарға электронды жайнамаз, дәмді құрма және тағы басқа бағалы заттар сыйлыққа берілді. Жиын соңы Асыл Арна ұжымымен естелікке суретке түсу, фуршет секілді дәстүрлі шараларға ұласты. Айдос Ақмырза, Манат Ешбай, Асыл Арна.